Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бүгін тағда театрал бағдарламасы жастар театрында. Мен жүргізушісі Назерке Серікболқызы. Және бүгін бізде қонақта Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дәурен Серғазин. Театрымыздың актері, біздің театрымызды енді алғашқы буын және режиссер, киноактер. 8 қырлы бір сырлы Дәурен ағамыз. Және де театрымыздың актері, менің өзімнің группаласым, курстасым, талантты да, талабы мол, тоже 8 қырлы бір сырлы актер Айсұлтан Жәлиев. Актер және әнші. Дәурен, Айсұлтан. Ал бүгінгі енді сұхбат күшті өтісті, Айсұлтан уайымдамаймыз, қобалжымаймыз. Көп шай ішпейміз. Кешеден бері сұрау, қандай сұрақтар қойсын? Наско қандай сұрақтар қоясың? Айтқан жоқпын, бірақ қандай сұрақ қоятынымыз. Уайымдама, бәрі жаман болды. Бірінші сұрақ сіздерге, Айсұлтан сенен бастаймын. Дәурен ағаның бойындағы саған ұнайтын қасиет. Біреу, екеу, үшеу. Ойыңа сразу келген, ойыңа бірден келген. Режиссерлығы. Сосын акробатикада тез сальто істеп кетеді, не істейді сол. Болды ма не? Есіңіз бе? Жоқ. Жарайды, сіз айтыңыз енді Айсұлтанның бойындағы сізге ұнайтын қасиеттер. Жоқ, десең. Айсұлтанның бойында ұнайтын қасиет па? Бірінші ойыңызға келгені. Бірінші ойыңызға келгені ма? Тәтті? Мен бана май жағып жек қойғым келіп тұр. Сіз Айсұлтанды студент кезде Пусян деп еркелететінбіз. Өйткені иә тәтті болды. Болды ма? Ол сіздің сальтаңызды айтты, сіз оған тәтті дедіңіз. Көп айтсам ертең Бірде-бір. түске дейін ұйықтап келмей қоюым мүмкін. Жарайды. Келесі сұрақ, енді өздеріңіздің бойларыңыздағы сіздерге ұнамайтын қасиет. Көп қой, Енді үшеуін жарайды, үшеуін айтыңыздар. үшеуін ба? Сіз Басай. Мен өзімнің жалқаулық, кешігу. Кешігу ол қасиет емес ол. Ол сенің өмірлік ұстанымың ол. Айтқанды тыңдау. Тыңдамау? сен соны біліп тұрып, бірақ сонда істей бересің ба? Жоқ. Өмірлік ұстанымы сол болып тұр. Жоқ, Айсқара, кешігу ұнамайды, бірақ сонымен күресесің ба деген ба? Енді күресіп келе жатыр. Енді күреске. Жоқ, енді жалқаулықпен. Жалқаулық бәрімізде бар ғой. Сізде ше Дәурен? Банальный емес бір нәрсе айтыңызшы. Банальный емес? Е-мое. Сізге қараса адамдар бәрі ойлайды, идеальный қандай болу мүмкін деп. Немене? Жалқаулық менде алар Не едім. надо, Дәурен аға, жалқаулық. мен- Мына жерде жалқаулық деп еді, сіз айтпай қойыңызшы. Мен просто өзім мүмкіншілігімді білем де. Сен істеп атқан ісімді білем де. Бұл мүмкіншілікпен істеп атқан ісім екеуі жермен көп болып тұр. Планканы ма? Планка. Менде не? Наглость жоқ менде. Сол керек. Аз болып тұр. Айсұлтан, қай жерде байқайсың деп? Сол екінші ұнамайтын қасиет Иә, ұнамайтын, өзіңіздің ұнамайтын қасиетіңіз. Реалист шығар, мен реалист. Оптимист емес, мен пессимист, мен реалист. Серьезно? Иә, пессимистқа қарай кішкене ой бүйтіп. Бір проблема болса, сразу бітті соны кетіп қаласыз ба? Жоқ, нормально болады. Жоқ, мен өтірік бүйтіп позитив емес, оптимистическе көп қарамаймын. Қорқыныш. Кажется, наоборот. Қорқыныш үшінші ең жек көреді. Өнерде де қорқыныш. Сіз қорқсаңыз, біз онда вообще неден қорқасыз? Ақылды болған кезде көп қорқады. Сендерде қорқыныш жоқ. Түсінікті ғой, не түсініксіз? Айс, жүріп кеттік. Жоқ, подождите. Қорқыныш сіз жаңа мысалға спектакль алғанда, жаңа роль алғанда. Бір нәрсе бастауға мен үлкен қорқыныш өнерде. Не үшін қорқасыз? Өзіңізге сенімсіздікте әлде не ол? Ол жоқ, мысалға жауапкершілік дейді. Өте үлкен жауапкершілік. Оның зияны көп та. Әр адам жауапкершілік, бірақ тым жауапкершілік адам көп нәрсе жасауға қорқады. Самокритичный, наверное. Сол ғой енді. Өйткені сізде результаттар бар да, бұның алдында. Мысалға сіз бір қойылым алсаңыз, ол енді біздің көрерменнің көзқарасымен, біздің көзқарасымен міндетті түрде ол қойылым жақсы шығады.
90% сен оны біз соған білеміз келудің процесі өте ұзақ. Ол тез болу керек та. Сырт қойдың шық. А бізде менде ол ұзақ бүйтіп толғанып, 9 ай толғатып. Қанша дайындайсыз мысалы бір қойылымды, қанша уақыт орташа? Біз енді көп Енді баста ол пісіп жатады, өмір бақи пісіп жатады көп нәрсе. Ал кіріскеннен бастап 1 ай мен 2 ай. Былай. Енді ең алғашқы махаббат біз 20 күнде қойдық қой. Мысалы, алдық актермен кіріскен кезде. Бірақ оның алдында 20 күннің алдында қайта оқып, мына жерде пісіре бересің. Ол 1 жыл болуы мүмкін, 1 ай пісіру мүмкін. Жақсы, қазір карантин болып жатыр, енді театрда қойылым болып жатқан жоқ. Театр сахнасын сағындыңыздар ма? Карантинда немен айналысып жатсыздар? Сказкамен дайындалып жатырық. Екісі сказка болды. Екінші маусым. Екінші маусым бізде балаларға арналған сказка болады. Соған қызу дайындық үстіндеміз. Қандай рөл сомдайсың? Ол жерде Себастьян Хрусталио деген. Бірсе ит болам, Себастьян болам. Екі неде образда. Жан-жақты. Енді ол күшті керемет шығады деген ойдамыз. Құдай қаласа балаларға келіңдер деп ойдамыз. Ауқымды бір. Енді ол құдай қаласа неде декабрьде көп қойылатын жаңа жылдық ертегі болады. Айс сахнада жүр. Дәурен аға, сіз Сахна сыртында ма? жоқ, сағындыңыз ба дегенім ғой. Спектакльді. Ойнауды. Сағындым, бірақ енді сонша деп айта алмаймын. Білмеймін. Бірақ сағынасың. Бірақ осы жолы мен енді кішкене киноға көп көңіл бөлініп жатыр да, сонымен кішкене жабылып жатыр. Киноға барған кезде, кинода кетіп қаласыз ғой белгілі бір уақытқа. Театрдан алыстап кетесіз ба негізі? Ойыңыз? Жоқ, ой алыстамайды. Ойда театр ылғи тұрады. Болашақ жоспарлар, ойлар, фантазиялар ол үнемі тұрады. Пісіп жатады ішінде, тығылып жатады. Бірақ киноға кеткен кезде толық со жаққа берілу керек те, өту керек со жаққа. Бірақ ойда тұрады. Қазір тағы бір кино түсіріліп жатыр. Өзіңіздің қатысуыңызбен. Айтуға бола ма, болмай ма? Болады. Қазір енді 2 киноға түсіп келдім. 2 комедияда. Бір киноның бір драмада трагедия, бір драма басын бастап қойды. Бұйырса августта жалғасын табу керек. Ол мынау браконьерлер жайында кино болмақ. Айт. Ойнайды. Менде сказка ойнайын деп жатыр, деп айтайын деп. Менде сказкаға көңіл бұрып десеңіз. Жоқ, айта беріңіз, айт. Сіз халыққа алдар көсе сериалмен танылдыңыз, дұрыс қой. Содан кейін Қара шаңырақ кетті. Соңғы жылдары бір халыққа былай гу етіп танылған кино, мен ойлаймын, «Брат или брак». Келісесіз бе? Келіспейсіз бе әлде? Бірден айтыңыз. Келісім. Айтайын дегенім, Дәурен аға, сізде былай фильмография дей ма? Сол айтады ғой кино күнде. Алып қарағанда сізде комедиялар көп. Сізді режиссерлар комедия жанрында көп көргісі келе ме? Әлде сіз өзіңіз келісіміңіз бойынша солай ма? «Брат или бракқа» түстіңіз, сосын оның екіншісіне түстіңіз. Сосын қазір тағы да бір комедияға түсіп жатырсыз. Енді қазір Қазақстанда өзі сондай 70% көбінесе комедия түсіріліп жатқандықтан, енді шақыртулар солай келеді, көбінесе комедия түсіріліп жатыр. Бірақ көбісінен егер ұқсас рөлдер болса, жаңағы келіспеуге тырысамын. Сол. Бірақ өзім мен определенный бір жанрға байламаймын. Өзімді елдер енді ойлайды комедиен актер, бірақ енді комедиядан бөлек мен театрда олар енді көп көрмеген ғой. Бірақ енді сол комедия жақсы танылып, кең таралатындықтан бәрі солай қабылдайды. Енді Шамшыны көрген адамдар да көрді сіздің мүлдем басқа жағыңызды. Енді өзіңіздің ойнағыңыз келетін бір арманыңыз кинода именно. Қандай рөл сомдаңыз? Андай бар ғой бір. Түсіп келеді деп былай
бәрін қырып теуіп бітін шығарып кететіндер ғой Рэмбо болып. Жоқ, нақты осындай роль деп айтуға қиын. Тереңдігі бар роль, ауасы бар роль дейді ғой, енді өзім сөйтіп айтамын. Тереңдігі бар, ол рөлдің ішіндегі бір-біріне қарама-қарсы келетін қасиеттері. Жалпы кино мен театрдың зерттеуіне адам жанын зерттеу. Ол қандай бізде заман, технология не қарыштамасын, бәрі түбі ақын құлағама. Бәрі түбі адам жанын зерттеуге қызығады, театрға келетінде сондықтан. Сондықтан адам жанын ішкі дүниесін, арпалысын, күресін көрсететін үлкен, қиын рөлдерді сомдауды армандаймыз. Болашақта болады ғой деп ойлаймын, бірақ бізде сол жағынан кішкене аздау. Жанрлар бәрі кішкене үстіртін образдар болып жатыр. Көреміз, бұйырса болады шығар. Айсұлтан, өзің қазір мысалға театрда жүргеніңе біз бірге 6 жыл болып қалды. 6 жылда театрда еңбек етіп келе жатырмыз. Киноға деген бет бұрыс, кішкене киноға түсу жағы қалай болып жатыр? Ойлайсың ба, жалпы түскің келе ме? Ойлаймын, бірақ қазір жоқ. Ерте тұрып кешікпеу, кинода кешікпеу. Жоқ. Кастинг қой енді ең бастысы. Кастингке барамыз. Суретке түсеміз, егер жаңағы образға, режиссердің несіне келсек, алады. Мы вам позвоним дейді. Болды. Сосын жоқ десе. Жоқ, жалпы түскім келеді, комедийный нелерге. Құдай қаласа болатын шығар. Сен карантин кезінде сенің инстаграмың жанды ғой? Вайндар ма, бір блогерствоға кішкене, жоқ соған кішкене бет бұрған сияқты көріндің да? Сосын түсіп кетті. Неге оны жауып тастадың? Өйткені ол қолынан келді. Енді ойладым андай. Енді біз театрдамыз ғой все-таки. Театрда енді андай вайн деген андай арзан дүние ғой енді. Көбісі жазып кетті. Жазғанда бір кісі айтты енді. Сен театрда ойнамайсың ба деген сияқты. Содан кейін болды. Бірақ ол сенің... Бекер? Өзінің қалауын болса. Сосын Дәурен аға да мазақтады. Образың. Дәурен аға да мазақтады. Қой, мен ол... Мәссаған. Айстың вайындар бар. Сен қарауың сондай арзан дүние деп. Сен оны қымбат қап, ой сал ішіне. Оған сен, біз енді театрда сондай да? Білем, отырсың ғой. Басқа бір нәрсеге түсу, біз алғашқы бітірген жыл қымысханаға да түстік қой. Ойбай, не істейміз нан? Мұрат ағай, осындай қымысхана шақырту көп жатыр. Қатысамыз ба, қатыспаймыз ба? Үйретіп тастағанда, театр болса, сұмдық кино болсын, майда шүйге түспеңдер деп. Онда түспесең, сен қалай көтерілесің, қалай таныласың? Опытты қайдан аласың? Сосын ол инстаграмның несі де қызық қой, кейбір видеолары өтеді, кейбірлері өтпейді. Біреу жарып кетуі мүмкін, соның арқасында подписчик жиналады да. Кейбірлері өтпей қалса, қайтып жаңағы статистика деймін түседі. Тоқтама, Айс. Айс. Давай. Сен театрда қанша жүретін кім біледі? Жоқ, енді жай қолға алып жатыр енді. Жай емес, қазір енді сондай заман болып тұр, ол сенің... Тем более сенде бар соған, способность бар, сондай юморға... Жоқ, андай, енді блогерство деген, андай, стористан басталады ғой. Ондай сөйлей алмайды ке, андай видеоларды монтаждап, андай тығып, типа мобилография ма? Соны істеуге болады, енді Құдай қаласа осы енді бастаймын. Айсұлтан парақшасын қарап жүріңіздер, видеолары өте қызық. Соған қарап, сені де бір шақырып, күшті проекттерде бірге ойнаңыздар. Келесі комедия. Берсін. Енді театрға оралсақ, театрдағы өздеріңізге енді осы уақытқа дейінгі ойнаған рөлдеріңіздің ішіндегі бір шарықтау шегіне жетті ма, осы рөлмен де бұл жақсы шықтау деген рөл бар ма? Қатты екен сұраған. Неге адам ойланады ғой әр рөлін? Білмеймін, маған рөлдің енді бәрі жақын ғой. Шарықтау шегі міне деп айту қиын. Білмеймін, мен өйтіп айта алмаймын, өйткені мен өзіме өте қатты үлкен сынмен қараймын. Өзімді қамшылаймын, сынаймын. Үнемі жақсы шықса да өзімді басып, мына жерің, өйткені мен өзімнің әлсіз жерлерімді білемін да жақсы. Сондықтан өзімді қатты сынап, ондай жақсы болды ау деп көп айта бермеймін. Сол енді
бірақ өзіме өзім қойған рөлдерім сондай болады, өзіңе өзің қойған спектакльдерім. Дәурен Серғазин деген кісі қойған десеңізші. Иә, главный рөлде Дәурен Серғазин, композитор Дәурен Серғазин. Сценарийсі басқа. Болашақта десең. Солар ерекше жақын болғанда да қатты ыстық, өйткені оны, мысалы, бір рөл шығарсаң, сен 50% жетістігі режиссер, 50% актер ғой, екеуің бірігіп шығарасыздар. Ал өзің қойған, өзің ойнаған рөлдерің 100% сенікі де, оны жаман болса да өзің сабалайсың, жақсы болса да сенде ол өте қиын нәрсе. Өз-өзіңмен жұмыс істеу. Сол маған қиындық ұнағаннан кейін сөйтіп қоямын да, сол жақсы бір белгілі бір дәрежеге жетсе, өзіңе екі есе мақтанасың да. Сол. Күшті. Өзіңіз қойып, өзіңіз ойнаған қиын емес. Негізі қиын ғой? Қиын әрине. Бірақ сол сізге сол процесін өзі ұнап тұр ма? Сонда мысалы рөл ойнап жатып, отвлекаться етпейсіз ба? Неге етесің ғой, ойбай. Ең қиыны да сол. Негізі ол көп адамды айтады, ағайымызды айтады. Ондай болмайды, керек емес деп. Бірақ мен сол үрдісті зерттеумен керем. Қаншалықты болады осылай, қиынның қиыны, өз-өзіме сол қиындатып қойғанын ұнайды. Одан кейін мен бұл рөлдер неге ыстық? Өйткені мен спектакль, пьесаны оқыған кезде өзіңіз ойнап шығасыз уже. Мен режиссерлық жағын қарамаймын, мен актерский жағын. Мына роль қызығау деп барып мен қызығамын да. Мына жердегі рөлдер жақсы, актерлыққа ашуға болады, актерлық ойнауға болады деп режиссер ретінде қаламаймын, мен актер ретінде қаламын, сондықтан мен актерский спектакльдерді аламын. Айсұлтан, сіз ше? Менің комедияның негізі жақсы көрем. Жақын, е? Қиын деп жатады бәрі. Қиын негізі. Әркімге әрқалай ма? Білмеймін енді. Әркімге әрқалай негізі, мне кажется, табиғатқа байланысты. Адам жақын болса, комедияға оған оңай ол. Қиын дегенде, қиын де шығар, бірақ Бекболат ағайдың спектаклі бар ғой? Жасау? Иә. Сол жердегі баланың рөлі өзіме ұнайды, иә? Білмеймін не екен, от души өйткені ол ұнамаса да. Енді біреуге ұнамаса да өзім от души ойнаймын. Неге? Керекке салып. Өйткені мүмкін сен бір комедийныйға көп жақын болып, бұл мүмкін мүлдем басқа рөл ғой, басқа образ. Онда ойнай алмасам да ұнайды десеш, ұнамаса да ойнайын деп. Жоқ, сол драматический что-то соңғы кездері ұнап жүр. Ұнап жүр ма? Ұрысып атсың онда сен. Жоқ, қазір білейін. Проблемаңды айтып кетсең, осы жерде Дәурен аға. Негіз комедия, білмеймін, соңғы жылдары жеңіл кетіп жатыр, білмеймін. Сізге ма? Мен мысалы... Өйткені импровизация көп той жерде. Сол өзім байқап отырмын да, импровизацияға текст нетуге икемім жақсы келіп жатыр екен да. Мысалы, Дәурен ағаның спектаклі бар ғой, Жер мен көк. Жоқ. Іздеп таптым сені. Дегі Дәурен аға ойнайтын Рахымжанды бұрын сұрағым келген, бірақ духым жетпеді. Эфирді пайдаланып. Жоқ, бірақ көр дейді ғой. Бірақ оны ойламайтын білесің де. Так, стоп, қипсайық. Қалай сізге? Так. Жоқ, арықтайым енді оған дейін. Сен вайндарыңды жалғастыр. Әлі көрді. Өйстіп азақтайсыз, сразу түсіп келесің. Қатты ұнай сол образ саған? Іздеп таптым да. Негізі ол образға құда түскісі келетіндер көп Дәурен театрда. Содан кейін қоя салдым. Сұрап көрдің ба негізі Дәурен ағадан? Духым жетпей жүр. Сұрап көрсей? Мен өз рөлдеріме өтті. Қызғанам дейсің. Қызғанан шақтым. Жоқ, өзім қойған өз рөлдерімеш. Ал басқа рөлдерге, мысалы, басқа режиссерлер қойған рөлдерге ешқайсысын қызғанбай. Қызғанбағанда тастағың келмейді, бірақ екінші, үшінші состав болса... Мейлі деп көнесіз. Өйткені, ал өз рөлдерінде мен өзіме жоғары планка қойғаннан кейін, ана балаға да, басқа, второй планға да солай, ол менен жақсы болу керек та. Егер менен жақсы болмаса, оны боқтайсың. Жоқ, сізге жету әлі қайда.
қазір құдай қаласа енді алдағы айс короче ревизорды ал. жоқ мүмкін қазір айтамын. Күшті, жақсы. Сен театрға келгенде саған Моцарттан кейін, енді ол біздің дипломдық жұмыс болды ғой, Моцарттан кейін сен Дәурен ағаның қойылымынан алдың, ең бірінші рөлді. Еділ, алғашқы махаббат. Қандай сезімде болдың, айс? Маған кім? Юлдос па, біреу Данияр ма айтып кетті. Дәурен ағам, кім Абзалбектің орнына шығайын деп жатсың деді да. Қуандым енді. Еділдің рөлін ойнайын деп жатырмын, давай дайындал деді. Жоқ, Дәурен ағаның өзі айтқан жоқ қой маған. Бірінші енді айтпаса да дайындалу керек қой. Сосын келесі күні Дәурен аға айтты. Еділге дайындал. Өзің менсінбеді біраз. Қаяқта ол өзі сіздің спектакліңізде ойнау деген арман. Сөйтіп, процесс билерді жаттадық, текстерді енді сразу кіріп кету оңай болған жоқ. Енді бара сала сразу сальто тығып жібересіз ғой. Осыны тоқтайды. Жарайды сол. Одан кейін оны бара-бара алып салдым. Қазақта мен айтқандай істе, мынаған ғана өзіңкін істе деп па? Сосын оны бара-бара алып салдым. Бара-бара сальто, колесо, кувырок айналып кетті, айс өскен сайын. Басы тура түсіп жүретініміз ғой. Одан кейін былай кетті, былай тасташы. Алып салдым. Айтылады, одан кейін бара-бара колесо, кувырок жатты деді. Жаңа бүйтіп ұратын жері бар ғой, Даниярдың. Мен ұратын. Сол жерде жасамын. Бір рет жасап едің ғой артқа фляг. Бұрын бүйтіп ұрған сразу кетіп, қазір ұрады, соң кейін алдыға нетеді де бүйтіп. Соны болды дедіңіз ба? Жоқ, әдемілігі болады ғой, құдай қаласа дейін. Алдағы уақытта басқаша кайф рөл ғой негізі. Дәурен аға біраз нелерді жасап берді. Жаңағы неді? Өтетін моменттер, шығасың ба дейтін жерлерді. Қосқым келеді, бірақ Дәурен аға өтпесе, значит, зритель өтпейді деген сияқты ойлайсың да. Бірінші Дәурен аға көрсетесің ба? Жоқ, кейде көрсетемін, кейде бүйтіп қалады. Сосын қойшы дейсің. Жоқ, енді бұл спектакльде көбісін балалар өздері ойлап тапты. Көбісінен өзіңді табасың, бірақ балалардың бұл спектакль сонысымен ыстық өйткені. Граница жоқ, өзің импровизацияға берілесің, өзің қатты ұнайды. Өзім спектакльдерден үшін өзім қатты жақсы ләззат аламын. Бірақ өзіңіз ішінде ойнағыңыз келмеді ма? Осыны қойып жатыр. Бір ойнаған, иә. Жоқ, бұны көрген жақсы да. Ішінде жүргенше бұны көрген жақсы. Сұрайын дегенім ағаймен, Нұрғанат ағамен, Дәурен ағай екеуімен жұмыс жасайсың ғой сен мысалға, актер ретінде. Айырмашылық қандай деп сұрайын дегенім. Жер мен көктей сияқты ғой. Қысқа жауап берсең, қай жағы? Дәурен аға енді нақты істеп береді да. Енді бізде Нұрғанат ағай эмоциональный ғой. Шығып аласың да. Енді білмеймін, Нұрғанат ағай. Қандай ответ болды? Жоқ. Нұрғанат ағайдікі эмоциональный. Эмоциональный түсіндіреді. Түсіндіреді, иә. Бірақ өзің тауып алуың керек, да? Тауып алуың керексің. Енді Нұрғанат ағай студент кезде де ойлануға уақыт бермейді саған. Былай, пашыл деп жүгіресің, ары қарай өзің егер ұнаса қалды, келмесе, иә. Не істесе? Ал мен енді кішкене кейде көрсетуге тура келеді. Негізі ол дұрыс емес. Адам көрсетіп беруге болмайды. Иә, дұрыс емес. Бірақ енді ұқпай жатса, амал жоқ көрсетесің, кейде направление бересің. Актер мен режиссердің арасындағы нақты формула жоқ. Ең басы результат. Сіз ағайдың мысалы режиссурасын жатқа білесіз ғой, соны көріп өстіңіз. Режиссураға келмес бұрын сол кісіден тәлім алдыңыз. Бірақ қарап отырып, так, мына жерін алам, мына жерін алмаймын деген болған шығар, өзіңіздің жолыңыздың қалыптасуына. Ол нақты жазылмайтын процесс. Міндетті түрде менің көргенім, білгенім ағайдың режиссурасы. Енді әрине жан-жақтан да көргеніміз бар. Ол кісіге мен ұқсай алмаймын. Ұқсағым да келмейді, ұқсай алмаймын да. Ол кісінің шәкірті деуге болады, демеуге де болады. Шәкірті деуге болады, өйткені мен бар біліп үйренгенім сол кісіден.
демеуге болады, өйткені ол маған нақты режиссураның сабағын берген жоқ. Мен бір самоучка дилетант сияқтымын. Сондықтан режиссер ретінде мен оның шәкіртімін деп айтуға татымауым мүмкін. Сондықтан бұл нақты екі аудынды пікірді. Ағайдың шәкірті ма, шәкірт емес пе? Режиссура жағынан. Режиссура жағынан, иә. Негізі біздің Айсұлтанның осы театрға келіп бағы жанған рөлдерінің көбісі сіздің қойылымыңыздан екен. Мысалға жақында Пранк махаббатта ойнады. Мен қазір Пранк махаббат жайлы тағы да басында сода. Массовкада ең сау. Ой, қойшы, ойнайсың ғой. Сосын ол негізі біз бірінші состав, екінші состав деп бөлінеді ғой. Енді ойнадың ғой бәрі бір состав. Негізінде бірінші состав мен емес. Иә, Асылбек сіздің, иә. Екінші состав мен болдым. Екіншімен бірмен арасы ешқандай айырмашылығы жоқ. Аты ғана болмаса, бір мен екі деген аты ғана болмаса, ол бір мықты, екі одан әлсіздер деген болмаса сенде? Жоқ, болмайды ғой, просто ол енді шығып рөл ойнағысы келеді, бергін келеді, ойнай берсін. Берілген мүмкіндікке. Дәурен ағаның керемет қасиеті сол, жаңадан келіп жатқан актерларға, кішкене бір пауза ұстап қалған актерларға сіз мүмкіндік бересіз. Ол осознанно ма, әлде сол жағы сізде? Жоқ, осознанность бар. Осознанность бар, иә? Өйткені суып қалмасын дейсіз ба? Иә, өзіме берем и сразу міндетті түрде қарайсың. Мысалы, ой, Назеркен рөлі көбейіп кетті, алмаймын енді оны деп, мына жақта сондай нәрселерді қарайсың. Жоқ, міндетті түрде қарайсың. Қарайсың, бересің, кейін өкініп қаласың, ну ничего дейсің. Жоқ, міндетті түрде кез келген режиссер қарайды. Жоқ, кез келгені қарамайды. Кез келгені қарамауы мүмкін, бірақ сізде сол қасиет бар, ондай қасиетті басқа режиссерлардан. Мысалға, жарайды. Иә, сол жағынан әрине актерлардың сізге алғысы шексіз ғой. Сіздің жалпы Дәурен ағаны енді біз өзімізде бір студент кезде, енді келіп жатқан кезде біреу хотя бы массаға кіріп қалса ше, сіздің спектакльге жүгіріп келіп бір-бірімізге айтамыз, мені масса қалу, блин, мені хотя бы масса қалса ғой. Бізге ол кәдімгі бақыт болатын, сіздің спектакліңізде массада ойнау. Қазір де Дәурен аға, қазір де Пранк махаббатқа, пожалуйста, массаға кірейікші деп жалынды алмай қойдыңыз ғой. Биге хотя бы. Осы бағдарламаны қайталанып айтып алсаң енді. Жап-жас леп. Бол, келесі сұрақ. Айсұлтанның содан кейін ұйқым келмейдіге Кахонда отырды. Кахон институтінде. Айс, қалай болды? Неге Дәурен аға сені алды сол жайлы? Біраз спектаклінде жүрген ғой? Звездасы ғой сіздің спектакльдеріңіздің. Кахонға себепші болған, ол спектакльде Кахон ойнаймын. Кахон деген мынау. Көрсетпе. Осы Кахонға себепші... Хахол. Кахон, жоқ. Жоқ, еще Кахонды сомдайтын... Кахон рөлінде Шәлиев Айсұлтан деп қалған ғой. Сөйтсе болмау ғой. Театр күні болады астында. По-моему, білмейсіз. Концерт болады. За кулисім отырғам. Дәурен аға түртеді. Айс, Кахон ойналасың ба? Барабан ойналасың ба? Дедіңіз ба? Мен сразу қарадым да. 2 секунд. Я дей салдым. Бірақ ойналмаймын. Барабанның сабағына жазық дегенбіз. Так, мынау. Неге? Ойнай алмаймын дедім. Өз барабан сияқты ойын. Жоқ, я дей салған айтам да? Я дей салдым. Сосын, блин, неге я дедім, бірақ ойнай алмаймын ғой дедім. Комнатаға бардым да YouTube құрып жаздым, как играет Кахон деп жаздым. Түнімен тік-тіш, қолым келмейді, тік-тіш. Ертең репетицияға келдіңіз еще. Өлең айтамын, соған Кахон ұру керек. Бардым. Примерно орды мен, тік-тіш. Олар ештеңе деген жоқ. Осы жерінде мынаған ұрды, келдім. Содан кейін кетті. Қазір наным менің. Қазір осы Кахонмен нан тауып жүрміз. Қазір Кахонда күшті ойнайды. Айсұлтан біздің Кахонның құлағында. Ондай мастер емес, еще... Сабақ алды я бір рет? Сабақ алды, по-моему, 2 сабақ, Мен специалист әкеп көрдім да, анан ойнай алмайтын. Соған намысқа тырысып, анда несі бар, 16-лық, тырыт деп. Соған намысқа тырысып, ертең ойнап кет. Сонда Дәурен аға ештеңе деген бе? Керемет. Жұт қойдым.
Иә, Айсұлтан бізде енді 8 қырлы бір сырлы ғой. Қазірде осы кахонмен любой жерге Айсұлтан кахон тығып жүреміз, или Айсұлтан қобыз сап жібереді. Айсұлтан қобыздан бір не көрсетіп жүрмедіңіз ба, Атырбек? Давай, Айс! Давай. Просим. Насырғысы келмей жатыр. Айс, Дәурен аға гарламой. Гарламой, Дәурен аға, гарламой. Көрсін да басқа жағы. Қалай? Жаңғолыз? Дәурен ағадан жаттап алған осында. Сосын істедің ба бір жаққа? Үстіне тықтым енді. Бір күні пианинода отырғанбыз, 4-5 жыл бұрын, жақсы 4 жыл бұрын. Ағар шығып кетті да бұрын қызағым. Кетті, бүкіл театрдың жігіттері. Бақыт жүр. Былай ма? Әділ. Я сенде бар кішкене, бар жүр деп. Бүкіл театр жігіттері. Деп. Оның да бір Горловойдың да бір басқа жаққа түсіп кететін несі бар, дауысы. Зерттейміз. Бірақ талантсыздар ғой. Ондай дауыстың өзін табу, мына жақпен жұмыс істеу, аппаратыңды өзіңе бағындыру деген оңай нәрсе емес. Сондықтан енді молодцы, баса беріңіздер десе. Рахмет. Қазір бағдарлама соңында сіздерден бір ән сұраймыз. Бір кахон мен гитараның қосылған, тоғысқан бір не болсын, иә, Дәурен аға? Иә? Өзіңіздің авторлық бір әніңізді. Ала қарға. Құшауын. Ал енді сол авторлық ән демекші, сол ұйқым келмейді қойылымында моноспектакль, өзіңіз ойнадыңыз, өзіңіз қойдыңыз, барлық әндерді өзіңіз шығардыңыз. Космос. Қалай ән шығаруға, қашан келдіңіз, ол қалай пайда болды бойыңызда ондай қасиет? Білмеймін, мен есімде мектеп кезінде, мен негізі ағамда, әпкемде гитара тартатын. Бала кезде үйде гитара болатын, соларға қарап үйрендік. Сол мектеп кезінде, кішкентай класстар кезінде сөз тауып алсам, соған музыка шығара беретін. Кейін қарасам, мынау Мұрат Насыровтың әні екен ғой. Я и таты деген бір соған ән шығарып, осенний балда айтып. Кейін барсам, орыстың бір ән, кәдімгі бұл ән не бар, сөздер екен ғой деп. Мен басқалай кетіп қалдым. Жаңа жылы да Қытайша, бір Қытайдың мемлекетінің школда Қытайша ән шығарып, сөйтіп ермек болатын. Кейін ол сол білмей, сол абитуриент кезде де алып келдім әнімді. Гармошка қосып. Әні өзімше күшті ғой. Шығар дауысыңды дейді ағай. Айтып одым, шығар дауысыңды. Сөйтіп сол енді ұштаса келіп. Бұл енді, білмеймін, бәрі де фантазияға жүктеледі ғой. Актердің профессиясы, режиссура. Композиторлық өнерді ол нотаны ары-бері қою, соның фантазиясы ғой, нотаны. Бірақ кейін мына нотаны қой. Ол енді ермекте мен сүйіктісім. Мен өзімді режиссермын, композиторым деп айтпаймын да, айтқан емеспін. Өйткені оған ермек ретінде қараймын. Енді спектакльдің композиторы деп жазам, бірақ түбегейлі композиторым деп ешқайда айтпаймын, режиссер деп айтпаймын да. Сол спектакльдің ғана несімен. Мен сүйіктісім, соған ләззат аламын. Ол әндерді мен ешқайда бермеймін, ешкімге бермеймін, ешкім айтпайды екен. Негізі шығаруға болады. Шетке енді арналмағанда өзім үшін арналған әр адам. Өзі душқа түсіп ән айтады ғой, сол сияқты. Өзім үшін арналған нәрсе болғандықтан, сол өзіме ғана шығарып қоямын, болса болады. Соның кейін бір спектакльде, енді көбінесе Ресейдің артистерінен қарап үлгі аламыз да, үлгі болғанда солар
көп жақсы жұмыс істейді. Иә. Осындай әркімнің өзінің шоуы бар, өзінің проекттері бар. Концерт береді. Біз соған қарағанда кенжелеп қалғанбыз. Осындай ойдан туған нәрсе, неге ән шығармасқа, неге моноспектакль қоймасқа. Содан кейін әндерді жинадым да материал іздедім. Содан кейін Назерке мен хабарластым Жұмабаймен. Ол айтты, осыны көріңіз, осыны оқып отырып, сол ұйқым келмейді. Бұрын ауылда Оралхан Бөкейдің шығармасын оқып, негізі сол әдебиетке үлкен махаббатымды ашқан болатын, Оралхан Бөкейдің әңгімелері. Бірінші курстан кейін сол әңгімені оқыдым да арасында қоюға болады-ау деп ойлап, әндерді іріктеп, бірнеше әннің ішіне осы келеді-ау деп, сол әнге кіргізіп, қасыма дауысы бар-ау, мен айта алмайтын нәрсені айта алады-ау деген команда жинадым. Сөйтіп, бұл енді мен үшін эксперимент, әрине әлемде ол эксперимент емес, бірақ мен үшін эксперимент. Живьем орындау. 4 адам болса да, оның басын біріктіру өзі қиын екен. Өйткені біз аранжировка, мына жерде мынадай аранжировка болсын. Сіздер еще профессиональный музыкант емессіз. Иә, мына жерде мынау болсын, давай, мына жерде мынау болсын. Мына жерде мына дауыс болсын. Бұл енді процесс, оның өзі ләззаты бар. Әрине, қиын, бірақ қойылым сондай бір жарық етті деп айта алмаймын, бірақ жоспарлағандай болды. Авторлық әндерді қосып, осындай бір кішігірім эксперимент мен үшін. Өйткені ол өте аз қойылды. Тағы бір сұрақ. Ол ұйқым келмейді, сондай қойылымдар да керек та театрға. Мысалға мен өзім ол қойылымнан өте керемет ләззат алдым. Өйткені ол бір жаңалық болды. Мысалға барлық спектакльдер біздің театрымызда енді бір стильде ғой, бір жанрда көбінде. Бұл басқа бір жанр болып келді да. Және көпшілік көрерменге емес, сахнаның үстіне көрермендер шығып, сол жерде бір жақсы камерный қойылым болды. Содан кейін неге бұл жиі қойылмай кетті? Қазір мүлдем жоқ. Қанша жыл болды Дәурен аға ойнамағаныңызға? Білмеймін. 2 жыл болып қалған шығар. 2 жыл болды. Енді біріншіден оның процесі қиын да. Өйткені өзің жүгіруің керексің, бастарын жинауың керексің, әндерді қайталауың керексің. Текстің өзі 10 бет, тура 10 бет. Бәрі еске түсу керек, процесс үлкен де, көп уақыт жұмсалу керек. Одан кейін мен спектакльдерде бізде ылғи машинист сцена ауысады ғой. Соның декорациясын 50% өзің істейсің да, қойып, и сол уже анау спектакльдің кішкене былай менде. Өзім спектакль дегенде актерский қызық тұрам, бірақ декорациясы бар ғой деймін да, кішкене уже қойшы соны қоймай қойшы анау. Өйткені премьера күні сағат 6:30-да спектакль болды, 6-да декорация бітті. Өзі соңғы материалын бүйтіп шегелеп, әрине оның образында ештеңені ойламайсың. Одан карантин басталып кетті енді. Бұл өзі 80 адамға арналған нәрсе болғанымен, карантин кезде 30 адамға. Одан кейін театр кішкене бізде кейде көп қатты айтылмас. Енді коммерческий ақша табу керек болғаннан кейін, ол аз адам болғаннан кейін аз табыс түсіреді. Бізде кішкене тартыншақтанады. Малый формада спектакль керек емес. Оның ақталуы екіталай. Ол малый форма неге қойылады? Ол көрерменнің кассасы үшін емес, ол актердің шеберлігі үшін қойылады. Кез келген театрда үлкен сахна, кіші сахна болады. Кіші сахна не үшін қойылады? Актерді басқа қырынан көру үшін, жақыннан көру үшін, ол өзі сылады, қысылады, ашылады. Сол үшін бізде енді кішкене малый формаға театр кішкене қорқады, қашады. Бірақ үйреніп қаласыңдар деп күдіктенеді ағайымыз. Бірақ оның кайфы бөлек. Мен өзім кіші сахнадан қорқам негізі. Өте қысылам. Адамдар жақын отырған. Иә, өте қысылам. Бірақ оны айтты, ол қайта-қайта соған бара бергім келеді. Кіші формада, басқа актерлармен кіші формада қойғым келеді. Өйткені ол жерде киношный процесс еді ғой, ойнауың, сенің басқалай өмір сүруің, басқалай оның өз бөлек кайфы бар. Ойлаймын, болашақта осыны көбейтсек, енді қолданыс табылса, көбейтсек деген ойдамыз. Дұрыс па? Дұрыс. Сондағы бір қызық бар. Айтып жіберіңіз, Айсұлтан. Ең бірінші күні жаңа предпоказ біз актерларға өзіміз. Такой сүйін қақонға уайымдап кеттім да. Енді ритм ұстау ғой, басынан аяғына дейін. Қиын, бір ритм ұстап отыру деген бір әнде. Киіндім, ятпа, ятып айта берейін енді. Бұл бағдарлама қандай ғой, айта бересің бәрін. Жоқ. Ажитқала, ол сөзді ятты жоқ, Ажитқалаға барып келдім. Енді
не ғой переживание ғой түсіндік. жауға ұмытып кеттім шеринкамды сөйтіп үстіне шықтым бірінші өлең кетті Сен еще былай отырасың, иә? Иә. Бәсе көрермен маған қарамайды, бәрі астыңа қарайды. Оркестр мықты екен деп қойды. ұрып жатыр бірінші өлең кетті мән берген жоқпын еще свет түседі ғой екінші өлеңде ма бүйтіп ұрып жатырмын да қарасам уже терім бұрқ ете қалды ше қыса бастадым Кішкене болған шығар. жоқ болды ғой просто енді анау көрініп тұрды сол жай болды сіздер анау свет өшпейді негізі өшу керек тағы да бүйттім терім бұрқ етіп кетіп жатыр бір кезде жай білдіртпей тақтым отырдым дедім ғой короче Біткеннен кейін бе? жоқ ортасында сол свет өшпейді негізі өшу керек бір апамыз еще екінші спектакльде образбен шығып да деп атсам қол көтереді ё-май чош кеттім балам мен алыстан келдім мынау құлағың нашар естиді соны өзіңді көріп ризамыз қаттырақ сөйлесең деп я апай махаббатты айтамын деп образ жайында қалды Жоқ, ол жер әдемі кетті негізі. Айтып жатырмын, апа дедіңіз халық, өте халық. И наоборот, это было бы атмосфера. бөліп жіберді өзімше бүйтіп Иә, махаббат әрине, дегенде махаббат деймін апа одан кейін арасында бір екеуі ұйықтайды ғой міндетті түрде кез келген спектакльде ұйықтайтын адам табылады Иә, әрине. ана жерде енді тура алдыңда ұйықтап отырады да оның әсері басқа бүйтіп келе жатасың да біреу ұйықтап жатады дейсің да ары қарай ойнап кете бересің бірақ ол нормальный явление деп ойлаймын ана ұйықтап музыка ойнап кішкене ана түсіне кіреді да ана нәрсе өз кайфпен ұйықтап сөйтіп жатады Қазір кәдімгідей театрда жастар қай жақта болмасын мықты өсіп келе жатқан сияқты. Талпыныс, бір жұмыс жасау және режиссерді күтіп отырмай өздерімен өздері бір нәрсе істеп жатыр. ол бүкіл театрдың бір басында болады да содан кейін басылып қалады өйткені быт көбейеді басқа рөлдер көбейеді ол жалғасын тапса өте қуаныштымын кез келген театрда уақыт барда жас барда жұмыс істеп алу керек өйткені кез келген актер талабына сай режиссердің бергені аздық етуі мүмкін мен мысалы ағайдың маған рөлдері аздық деп айта алмаймын бірақ маған енді мүмкін өзіме тым жоғары не қойғаннан кейін мүмкін маған аздық етті ма мен сондықтан тағы да өзім ойнағым келетін нәрсені өзім тауып өзіме қойып жатырмын сондықтан кез келген актер мүмкін басқа нәрсені ойнау енді әр театрдың өзім берген жылына 3-4 спектакль болса оның бәріне главный роль беріле бермейді Айсұлтан, саған Дәурен аға қойған спектакльдердің ішінде қандай спектакль ең ұнайды? Бірінші орынға? онда жоқпын ғой Жоқ, өзің ойнаған емес. Жалпы Дәурен аға қойған спектакльдердің ішінде. Жер мен көк, бірінші нені іздеп таптым сені, сосын жер мен көк. Кино сияқты, менің үшін. Негізі жер мен көкті көрген адамдардың бәрі бір кино көрген сияқты әсері айтып. Ол сіздің бірінші жұмысыңыз ба? жер мен көк бірінші қойылым. Қалай келдіңіз оған? Ойбай. Қалай келдім? Миламада жүргенбіз. Мұхамедияр бір көрді, мына кітап күшті, бұның киносы бар деді. Мұхамедияр Рашай деген бізде бұрын істеген досымыз, әріптесіміз. Соны алдым да Марк Левидің романы. Ойбай, қатты ұнады. Бірақ киносын көрген жоқпын. Киносын мен де әлі көрмедім. Көрдің ба? Ұқсайды. Киносын көрген жоқпын, соны оқыдым да сұмдық нәрсе екен болды. Содан кейін бір жылдай неткен шығармын, инсценировка дейді ғой, автордың текстін текстке айналдырып. Бірақ қоям, енді түбі бір жерде жарып шығап піседі-ау деген ой келгеннен кейін жұмыс істей бердім. Ол кезде рұқсат алған жоқпын, қоюға ешкім айтқан жоқ. Бірақ жұмыс істей бердім де сол процесс. Өйткені ішке бір ой келсе, ол пісе береді, маза бермейді, ұйқы бермейді прямо. Қан көтеріліп, маза бермей, ұйқы бермей, сонымен ауырасың. Ұйқың жоғалады. Ол піспесе, бір жерден жарып шықпаса,
ол кезде тем более алғашқы жас кезім. Ол жарып шықпаса, ұйқы жоқ, мазасы бола бастайтын. Бір жерде жарылу керек ол. Соны жұмыс істей бердім, қайта оқып сіңдіре бердім, декорациясын ойластырдым, былай. Содан кейін Матамова Мадина деген курстасым бар. Соған аударттым қазақшаға. Қарағандыда тұрады, Қарағандыға барып, аударып, оны бір қыз объявлениеден печатать ететін қыз тапты. Ол маған дәптерге бәрі ручкамен аударып берді. Оны ксерокстан өткізіп алдым да, и жақсы болды, ксерокстан өткізіп алдым. Сол барған таксистпен бардым да, сол оригиналын жоғалтып алып, таксиде кетіп қалды. Мәссаған ана еңбегенді ол кезде Индравин, Яндекс деген жоқ қой. Бүйтіп тоқтаттың, Қарағандыда жүрміз бір съемкада. Деп үйге барсам ксерокс тұр, мәссаған ана қызға беріп, бір бетіне ол кезде 50 теңге ме бірдеңе қазақша аударып, печатать етіп берді. Соны печатать етіп алып келдім, балаларға оқып бердім. Енді маған сол білмеймін, әйтеуір оны оқығанда бір соңында оқыған кезде жүрекке бір тиетін бір нәрсесі бар. Сол оқыдым, ағайлар давай баста қой деді. Соны Асан деген хореограф шақырдық, Ерланға декорациясын бердік. Сонымен кетті. Сол ең мандыраш болған сол премьераға бір күн қалған кезде мен жаңағы түсіндім ғой, өзім образым жоқ екен. Ойыңыздың бәрі анаммен, ол кезде аймен жұмыс істеп, декорациямен бейтіндер. Өзім текст айтып тастаймын да, бүйтіп айт. И премьера бір күн қалғанда шық есіме түседі, өзіме мән берсем, түк образ жоқ, ештеңе қалай ойнарын білмей жатырмын. Түнімен қалып, воображение партнермен жұмыс істеп, дайындалып, ертесінде ойнадық. Бірақ бәрібір айтты, сен көріп тұр, алаңдап тұрғаның, бетінет тұрған көріп тұр, өзімді. Әлі күнге дейін солай, әлі күнге дейін ол образ. Бүйтіп алаңдап, ана жер былай, мына жер былай бүйтіп тұрам. Екен ол декорация бүйтіп жатыр да, бүйтіп қадағалап, ойнай алмаса жақтырмай. Өйткені ол жерде английский юмор да. Біздің қазақша келгенде бір келмей қалады. Басқа екпінге сөз салып жіберсең, английский юмор ойнай алмай қалады. Оның аударуы да қиын болды. Соны оны ойнағанда біртүрлі естісе уже қынжылып қалам да. Бірақ өзім жақсы көретін спектакльдің бәрі. Біз бір рет закулисье тұрып, сол жерде мен массада биледім. Сіз ойнап жатсыз да, бір көзімде қалып қалды сол картина. Прям ойнайсыз да, закулисье шығып қалып, рациядан свет, бір нәрсе, ана шығар, бір нәрсе. Деп қайда сахнаға шығасыз, сосын бір ойнап сайсыз, жүгіріп кеп, қайда анау істедің ба? Тақ. Мен қарадым, мама, как можно так играть и одновременно все это контролировать? Қанышкен спектакль болды анау. Рабочий алысқаннан кейін анау музыкаға емес түсіп қалады, былай түсіп қалады. Неде де сол ғой? Қалай ойлайсыз, барлық театрда осы проблема ма? Негізі машинистермен. Білмеймін. Мысалға енді бұның бір шешімі болу керек шығар. Шынымен қандай спектакльді алып қарамаса, Дәурен аға өзіңіз жүріп, каждый декорациясын жасап жүрсіз. Енді оны көрермендер білмейді ғой, мысалға. Олар сізді тек қана сахнада көреді актер ретінде. Олар білмейді сіздің декорацияны да, светті де бәрін жүк қылып өзіңіз жасап жүретін. Басқа театрда ондай проблема баша, бірақ мен естімедім. Бізде осындай проблема тоже жоқ. Әйтеуір біздің постоянный проблемамыз сол. Не іздеп таптым да жаңбыр жаумай. Жаңбыр бе! Жаңбыр! Анау нервің шегі да енді ол. Біткеннен кейін не болды деп. Ана жерде боқтайсың да өйткені ортасында. Жаңбыр! Свет қайда! Соған қарамастан ары қарай бір уф деп аласыз да, келесі қойылымға кірісесіз. Бұйырса. Браво. Енді осындай сахна сыртындағы көп жағдайларды білмей жатады көрермендер. Сол жағын көбірек айтыңыздар. Енді сіздерге ортақ сұрақ, Айс осы театрда болған сізге де Дәурен аға қызықтарға. Қызықты оқиға? Иә, қызықты оқиғаларға жол берсек. Қандай да бір театрға келмей тұрып, бастарыңыздан өткен қызықты әңгімелер болса айта отырайық. Күліп отырайық, достар. Айс. Жарайды, мен басым. Мынандай қызық болған. Шыңғысхан спектакль, по-моему, генеральный репетиция отыр, ағай отыр. Ең соңғы сахна бар ғой, жиналатынымыз Әділ аға ортасында. Сіз ба, или Данияр ма айтып кетті, ең соңында қылышты бересің Әділ ағаңа деді. Жарайды, білмеймін ғой да спектакльді. Бәріміз жүгіріп келдік та. Енді біреу бүйтті, мен бардым да, бүйтіп отырып тұрмын. Әділ аға маған бір қарады. Айтып отыр, текстін айтып отыр.
алмайды ананы. Йо, тағы да терлеп кеткенсің ғой. Тұрмын. Жет. Орнына тұрдым. Әлі терлеп жатырмын. Соғы. Алған жоқ. Ол қылыш қолымда тұрды бұлай солбырға. Бұл подстава ғой. Сондай қызық болған. Студент кезімізде андай неге шығамыз ғой? Жаңа жылда. Енді типа қазіргі утренник. Утренникке шығамыз. Мен клоунның образын сомдаймын. Клоунның киімін киемін. Бірінші выходым бар. Бірінші фляг жасаймын да. Шығатта фляг жасаймын. Фляг жасаймын да. О, балақайлар, қалайсыңдар? Анау. И каждый секірген сайын ана формамның несі ауы жыртылып кете береді. Жыртылай береді. Енді төртінші выходтан кейін ана жыным келді да. Каждый раз тігемін ғой. Енді қыздар тігеді. Сол жыртылмау үшін андай не бар ғой? Булавка. Түйреуішпен сырып қойдым. Енді жыртылмасын деп. Секіріп тағы да. Ойнап жүріп носкаға айтамын ғой, носка қара жүрші, что там жыртылды ғой. Қап-қара болып тұр. Тасташы, ойнай береді. Сондай қызықтар бар. Біз оқу бітіріп Тазабеков театрында істедік та. Сол утренникке шығатынбыз. Енді бізде Ернар деген бар, группаласымыз Жұматаев. Білде Қалеки театрдың директоры. Сол енді көп орыс сөздерін білмейді да. Бұл робот ойнайды. Ертең звондап тұрмасын. Дәке, неге айттың? Бұл робот ойнайды. Соны біз читкада отырамыз да, робот. Ернар роботтың аты импотент. Импотент. Қалай? Импотент. Планетаның аты дейміз да. Енді одан да жаман сөз, примерно мысалы, геморрой дедік та. Робот импотент из планеты геморрой. Қайт қыздық. Репетиция жайындалып. Сон бардық, ұмыт кетті біз оны. Дворец школьникқа Алматыда. И Ернар жай жеті шығып келатыр. Здравствуйте, ребята деп. Сон Мадина деген есіне түсіп кетті да барып микрофон жылып алды. Анау айтқызбағанға жын ұстап тұр, барып қуалап жүр. Ана айтсы үшін қап жүгіремей тұр робот сияқты. Микрофонды бер. Сондай қысқалар. Қойылым барысында қандай да бір қызықтар болды ма өздеріңізде? Репетиция емес, жалпы қойылым барысында. Менде де ауыл жыртылған. Ревизорда Христаков кезінде как раз шығамда секірім. Секірдім да, что-то... Не тома? Салқын жел соқты. Салқын жел соқты да. И еще сахнаның сыртына кететін сахна жоқ та, сол жерде 30 минут монолограм. Ол жерде секіріп аунап, соң ақырын ұстасам кетіп қалыпты. Түгел қалыпты. Белден былай қарай түгел кетіп қалыпты. Соң бүкіл сахнаны артпен бұрылмай, былай қырме, былай артында қысып жүріп ойнап дейді ғой. Сол сияқты ойнап шықтым. Сондай оқиға. Спектакльдерде көп ауыл жыртылады, менде көп жыртылады. Неге сен? Мен фигурам соған әуестесе. Бір рет Айсұлтан тоже утренникта жаңағы клоун болып шығады, сосын кетеді, қой болып келеді, қошқар болып. Қошқар болып келіп, мен жалмауыз кемпірмін. Сөйтіп мені алып келу керек қой. Абылма біреу сұрайды, кімді алып келдің, балалар, қараңдар, кімді алып келдің деп қошқардан сұрап жатса, ол енді жалмауыз кемпір деп айту керек. Кемпір қосақты дейді. Абыл уточняй, кімді? Кемпір қосақты қоймайды ғой жалмауыз кемпірді. Жаңа тағы да клоунның жыры бітпейді. Барахолкіде біз, мен, группаластарым бар, Назкода бар. Қандай группаластар нег жанында? Короче, андай ақша табу керек қой енді бізге. Кім? Асланбек па? Бізде суретке сурет жаңағы. Мен клоунның киініп аламын, а бұл Джек Воробейдікін киіп алады. Макай Аязата. Макай Аязата, Назко Снегурочка. Жоқ, мөлдір Снегурочка. Мөлдір. Сосын бәріміз тұрамыз. Моментальный фото деп шақырып аламыз. Ондай вообще жоқ қой. Барамыз да тұрамыз, күліп тұрамыз, түсіріп алады. Асланбек жүгіреді ана. Шақа екен. Ананы шығару үшін ғой. Жақта бутик. Тағы да сенің үй жағында ма, бір үйге көреміз ғой, короче. Жоқ, барахолкада просто жүрдік та,
ол бизнесіміз болмай қалды. Иә. Ана жақта сатушылардың настроение жоқ фотоға түседі. Еще новогодний неге барахолка білмеймін, абу айтты ғой, адам көп. И бүйтеміз ғой, адам кетіп бара жатады, не алып моментальное фото, новогоднее настроение, сосын бізге жаны ашып кетеді. Давайте быстрее дейді. Аяз ата мен шық дейміз да, подождите 5-10 минут. Жүр, ана, Аслан, давай тез. Ана адамды біреуіміз отвлекать ете тұрамыз, Шеха или мен. Сөйтіп ана флешкамен жүгіріп бар фотосын алып келеді, сондағысы 250 теңге ғой, бір адамды ойлай. Сөйтіп соңында біз алтауымыз бірігіп тапқан ақшаны 6-ға бөлгенде 1500 теңгеден шықты. Жақсы ғой, бізде 4-5 адам, Әділ бар, 2-3 қыз бар, Сүндеттен группаласым бар, Атакентке барып, кафеде выступать етеміз. Предновогодний утренниктер. Ол кезде Әділ Аяз ата қолында бірақ борцовский перчатка андай. Енді кішкене ноу-хау жасайық деп жүгірген, анау Джек Воробеймен төбелесіп, отжимание жасап сондай. Сөйтіп 5000 теңге, 4000 теңге береді. 1000 теңгеден аламыз. Барлықтарыңызға. Барлықтарыңызға. Иә, вообще 1000 теңгеден бөліп аламыз. Күнде осылай болса ғой деп армандап қоймыз. Жылда обязательно Әділде клоун болған. Андай бір гостиницада клоун болды. Сүндет екеуі. Сүндет толық, Әділ ұзын. Әділ костюм кішкене тарына бота татысып тұрады. Біз үстінде билейміз, кіріп басақ Сүндет екеуі компьютерный ойын ойнап отыр. Анау енді мықтылардың балалары ойнамайды осы. Жалпы біз өнер адамдары болғаннан кейін енді театрмен кез келген жерде өнер көрсетеміз ғой. Выездқа шығамыз, неше түрлі жерлерде өнер көрсетеміз. Ең қолайсыз өнер көрсеткен жер болды ма сіздер үшін? Ең бір ыңғайсыз сахналардың бірі түрмеде ойнаған ыңғайсыз. Ең біріншіден ол жерде енді көрермендік аса эмоция жоқ. Кішкене енді өмірден түңіліп, айтыр, қанша күшті ән айтып отырсаң да, саған суық қандай бір қалыпты қарап отырады. Көрермен отдача болмайды. Енді оларға да өнер көрсетеміз. Далада болып қалады. Далада ойнаймыз. Поэзия бірдеңе оқимыз. Сол атмосферасы кішкене енді ауырлауда. Олар бізге арнап кейде ән айтып береді. Бір түрмеге барғанда болғанда. Енді біздің композицияңыз қалып алыңыздар деп. Ямахас бар, ескі 2-3 ән өздерін шығарған әні. Осы әндер біз күшті деп. Сол ең бір ыңғайсыз сахналар, түрмедегі болған сахналар. Жылына 1-2 рет түрмеге шығамыз. Шықпалы көп болды. Карантин кезінде шықпалы көп болды. Жақсы, енді серьезный сұрақ. Түріміз жинаймыз. Енді бәрі білет, сіздер біздің театрымыздың іргесін қалаушыларсыздар, сіздердің потоктарыңыз. 15 жыл бұрын, енді 15 жылдық болады ғой, Алла бұйыртса 22 жылы. 15 жыл бұрын дәл осындай театр боламыз деп ойладыңыз ба? Осындай 15 жыл бойы енді қазір ең мықты театрлардың бірі болып тұр ғой, жастар театры. Армандадық, бірақ дәл осындай болады деп ойлаған жоқ шығар. Осындай болсақ ғой деп армандаған шығармыз. Бірақ мен айттым ғой жаңағы, слишком оптимист емеспін. Белгісіз болды мен үшін. Мен сол өзім курсмен бірге жүргеніме риза болдым. Сол өзім қасында өзім біріктірген адамдарым болды, ағайымыз болды. Сонымен жүрдім ғой, риза болдым. Бәрінде сол. Жоқ, сіздерде бәріміз білеміз ғой, қандай қиындықтан өткендеріңізді. Театр болмады, ғимарат болмады, тұратын жер болмады. Соның барлығына не алып қалды? Барлықтарыңыз басқа қалада Алматыдан келіп тұрсыздар. Соның бәріне сеніп, до конца қазір мен ойлаймын, біз шыдайтын бедік ондайға. Білмеймін, енді көп курстастарым Алматыда тұрғаннан кейін олар Алматыға асығып тұрды да енді. Мен енді маған баратын жер болған жоқ. Қайтсам ауылға айтам. Маған Алматы сондай бір қолын жай қарсы алып тұрған қала сияқты көрінбеді. Сондықтан мен не көрсем де бірге көрем деп жүрдім. Қайтып кетсем бе екен деген ой мені мүлде мазалаған жоқ. Ешкім қайтпаса екен деген оймен жүрдім. Маған бәрібір болды. Главное, өзім балалармен бірге жүрсек. Одан кейін мен театрдан гөрі кино бірінші планда тұрды. Сол кезде ма? Сол кезде де, мүмкін әзірде де. Өйткені мен бұл өнерге кино деп келгем. Театр ол кейін. Сол әлі де бір зарожденный дәні сол кинода мен үшін. Ол дән әлі тұрды. Сол дән, сол арман әлі де тұр. Сондықтан
кино бірінші орында деп айта алмаймын, бірақ бәрібір содан басталып содан бастап сол ой тұр, мен түгел театр танығаннан кейін кино тастап былай кете алмаймын, өйткені мен үшін сол әлі тұр да, ол арман, ол жол сол тұр. Соңғы рет жалпы өздеріңіз тәнті болып көрген қойылым кез келген театр сахнасынан болсын? Соңғы демек қой, ең үлкен әсері қалдырған маған Татарстанда болғанда, біз фестивальға қатысып, сол кезде Саха театры Тит деген шығарманы қойған болатын. Сол Шекспирдің шығармасы. Сол маған өте үлкен әсер қалдырды. Татарстандағы театрдың қойылымы? Жоқ, Саха театры, Потапов режиссер, Татарстанға келіп, өзінің театры келіп, фестивальда ойнады. Тит деген. Біз асаумен тұсауға барамыз. Олар Тит ойнады. Тақырбастар ма? Жоқ, олар Әзербайжан. Сендер көре алмай қалдыңдар, біз алдын ала барып сол жерді көрдік. Одан кейін жаңа не болды? Қорқыттың, Әуезовтің Қорқыттың көрі? Иә. Сол кезде осы екі спектакль қатты әсер етті, бірақ Тит сол 1-2 жылдай әлі де менде жүріп тұрды. Несімен? Білмей, атмосферасы, аурасы, атмосферасы. Мощь дейді ғой, ана берген энергетикасы. Ол өзі страшный спектакльда бас шалып, қол кесіп, бірақ соны эстетически берген кезде, ана актерлардан үлкен энергия, мощь сезіндім мен. Алдым соны, сол сезіммен 2 жылдай жүрдім мен. Әлі күнге дейін сол ойында, жан дүниемде солардың атмосферасы әлі күнге дейін, бүгінге дейін сол келе жатыр да. Сол үлкен әсер қалдырған спектакльдің бірі соны деп айтар. Енді ол көргеніңізге біраз уақыт өтіп кетті. Мысалы, Қорқыттың көрі де жаңа қойылым емес Әуезов театрында. Иә, бірақ сол кезде кейін енді осы жақта да көрдім оны. Бірақ ана сахнада басқалай әсер етті маған. Қорқыттың көрі де. Қай сахна? Әуезовтің сахнасында? Жоқ, Татарстанда. Сол кезде ол кісілер де Қорқыттың көрімен барды. Иә. Сол кезде өте жақсы әсер алды. Соңғы көрген қойылымдарыңыздан. Қазір енді жаңа режиссерлар шығып жатыр. Жаңа қойылымдар өте көп театр сахнасында. Соңғы көп қойылымдардан көре алмай жүрмін. Соңғы енді Әуезовтан есім жоқ, соңғы бір премьераға барған болатын. Дупс қойды ма? Аты есімде жоқ. Осы жақында қойылған. Жақында. Енді әсері қатты болмаса да, ерекше. Орындықтармен ойнаған. Иә, Әуезов театрында ерекше бір қойылым болды. Ұнады сізге? Енді ерекшелігімен ұнады. Маған әсер етуімен емес, бір басқалай, басқа қырынан оппа деген сияқты сол ерекшелігімен ұнады. Бірақ соңғы жылдары көп премьера әлі көрмедім. Сондықтан, нақты мынау деп айту қиын болып тұр. Айсұлтан, сенші? Әсер еткен? Әсер еткен Монте-Кристо. Кореяда көрген. Енді ол Россияның әртістері, фестивалінде көрдік. Енді дауыстары тап-таза. Сол әсер қалдырды. Сол әсермен әлі күнге дейін жүрмін. Ал Қазақстанда ше? Қазақстанда. Деген қалай кетті? Бармайым театрға. Шынымен де ондай басқа театрды ондай көп көрмеймін ше. Понятно, Айсұлтан. Мен енді барам енді. Қатты әсер алмайсың ба? Қатты әсер алмайсың. Жақсы. Қалған көп кітап оқу керек шығар. Кітап демекші, Дәурен аға, бізге, жастарға қандай кітап оқуға кеңес бересіз? Бір 3 кітап дейікші, мен сізден сұрайым. Дәурен аға, маған ең өзіңізге ұнайтын 3 кітабыңыз беріңізші оқуға деп. Жоқ, ұнайтын кітап көп қой. Ұнайтын емес, жарайды, былай сұрайын. Маған ұнайтын кітап, мен жиі оқып отыратын кітап сендерге келмеуі мүмкін. Біздің профессиямызға деп сұрайды онда. Мысалға, біреу келеді, айтады, маған қандай кітаптар пайдалы болады деп оқиды. Абай жол міндетті түрде деп ойлаймын. Әрбір актер. Әрбір қазақ. Именно осы мектеп кез емес, мына кейінгі студент болғанда да, даже колледжда 2-3 курс солай барып оққан өте әсер үлкен, берер көп болады Абай жолы. Өзім
анда негізі жиі маленький принцті жиі оқимын. Қайталап оқып тұрасыз. Иә. Содан кейін Ричард Бахтың «Чайка Ливингстон» деген бар. Джонатан Ливингстон. Соны былай көп оқимын. Көп емес енді. Қайталап оқып тұрасыз. Қайталап отырамын. Сол міндеттерді абай жылым кеңес беремін. Ары қарай енді әр адамның өзінің талғамы мен болмысына байланысты. Кейбіреулерге детектив ұнайды, кейбіреулерге роман ұнайды. Әйтеуір, білмеймін, Марк Левидің «Жер мен көктің арасын оқыңызшы» деп кеңес беремін да. Қандай кітап оқысам, сол кітапты оқыңызшы деймін да. Өйткені оның кейін мен киносын көрдім да. Киносы мүлде ондай әсері жоқ. Ана кітаптағы юмор, кітаптағы оқиға біздің театрдан, мен қойылымнан да мықты да. Соны ұнап жатса, онда жалғасы бар. Жалғасын оқыш деймін да, екіншісін оқимын. Білмеймін, сол кітапты. енді сондай бір адамға бір берері мол емес болса да, әсері бар да оның. Сондай кітаптарды. Соңғы рет оқыған кітабыңыз? Соңғы 1-2 кітап оқыдым, маған түк пайдасы аспады. Керек жоқ. Кейде болады, керек жоқ кітаптарды оқып қаласың. Бірақ енді әлі үлкен әсерде келетқаным, қайттан атын ұмытып тұрмын. «Войны не женское лицо» кітаптың аты, жазушының атын ұмытып тұрмын. Сол кітап маған өте қатты әсер етті. Ұлы Отан соғыс жайында. Сол жердегі кинода жоқ, ешбір естелікке кітапта жоқ материалдар, тыс. Бізде закулисный дейді ғой, ол жақта да. Сол соғысқа қатысқан, киноға айтқысы келмейтін, киноға айта алмайтын экранға тыс мағлұматтарды жазып берген. Сол кітапты оқығанда да көп оқу болмайды екен. Бір оқиғасын оқығаннан кейін 1-2 күн демалыс керек екен да, ананы сіңіріп біраз сол әсермен жүресің. Сондықтан мен бұл кітапты асықпай оқыдым. Андай маған беріңізші. До тошноты тяжело дейді ғой, анау адамның сондай бір жүрегі айнытар, бірақ әдемі жүрегі айнытар шындықтары жазылған кезде ананы көріп мен соғысқа деген миымды 180% айналдырып жіберді. Ана кино, спектакльдер, соғыс жайы, ана кітаптың жанында басқаша ма? Басқа бір нәрсе болып қалды. Қазірде бір соғыс туралы спектакль қойып жатырмын ғой. Кітаптың қасында бір сказка қойып отқан сияқтымын енді. Сондықтан сол кітапты оқуға кеңес беремін. Маған беріңізші, Дарина. Берейін? Берейін? Айс. Жоқ, алпамыз десем. Оқу керек негізі. Өзім бір-ақ кітап оқыдым. Молодец, зато честно. Зато честно. До конца. Қандай? Махаббат қызық мол жылдарда. Содан бастаған шығармыз бәріміз. Әзілхан Нұршайықов. Кітапты оқып ауырдым мен. Анау дайын кино ғой. Ана рөлді уже менде анау кадрлар болды да, мына кадрды былай түсіру керек. Бәрінде тұрды да, қарасам кастинг жүріп жатыр, кино түсіріп жатыр. Дедім де жарайды. Сіз оны қашан оқыдыңыз? Қашан оқыдыңыз? 3 жыл бұрын. Мен бұрын оққан, бірақ бала кезде оққанда мән бермейсің да, бүйтіп өтіп кетесің. Қазір кез келген оққан нәрсең сенің көз алдында кино театры ретінде келеді да. Ананы көрдім де, мынау дайын сценарий дедім ғой, мына роль былай ойналу керек, мына жер былай берілу керек, параллельный кадрлар бәрі пісіп тұрды. Ешкім алып қоймаса екен, ешкім түсірмес екен деп біреуге кімге айтсам екен осы ойынды дедім да. Сөйтіп енді анау сериал түсіп нетіп кетті, мақұл дедім. Көреміз десекші. Мысалы, жаңа айттым ғой, жер мен көкті бір нәрсені аламын да, піспесе жүрмейді да. Соң кейін қазір ойлап жатсам, оған көп нервің кетеді, нен кетеді. Қазір уже ондай нәрсені жібере бастадым. Мысалы, спектакль қойғым келе ма, рұқсат бермей ма, мен таласпаймын. Бүйтіп жібере саламын, өйткені ол лишний нерв, лишний проблема. Денсаулық. Мне хочется жить комфортней, ләззат алып, тырмысып, таласып, жылап жүріп жұмыс істегім келмейді да. Өйткені шаршаған шығарсыз содан. Шаршағаннан оның ләззаты жоқ екенін түсіндім да. Ондай нәрсенің кімге керек, сенің нервің құртқан, жылап, тырмысқаны? Көрермендерге керек. Жоқ, жалпы енді ол көрерменге, мен нервы не восстанавливается, дұрыс па? Қысқа ғұмырда сен ләззат алып жұмыс істеуің керексің да. Репетицияң ләззат бермесе, сен жасаған тірлігің ләззат бермесе, оны тыраштанып мен жүргім келмейді. Мүмкін қазіргі ойым кейін өзгеретін шығар. Бірақ мен кішкене жеңіл қарауға тырыстым. Кішкене жіберіп, босаңсып кішкене. Мүмкін дұрыс емес шығар. Бірақ кішкене көп нәрсені жеңіл қабылдау керек.
бірақ жеңіл нәрседен ұлы өнер тумауы да мүмкін, спрос үлкен болмаса. Бірақ әзірге осылай көру керек. Махаббат Саған байланысты емес ол. Сен давай жұмыс істе. жоқ, жұмыс істеймін. Махаббат қызық модульдардың несін спектакль қылып шығарсаңыз. О, точно. Идея. Идея? Почему бы нет, Дәурен? Рұқсат берсе шығарамын. Ол енді киношный вариант, өйткені үлкен нәрсені бір спектакльге сыйғызу қиын. Ол жерде өте интимный сезімдерді адамның театрда көрсетуге қиын да, ол ішкі жан дүниені. Енді әрине режиссерлер бар ғой. Мен сұмдық кез келген нәрсені шығаратын маман емес болғандықтан, мен өзім патологымды білем. Мынаны шығара алмаймын, мынаны шығара аламын, мынаны шығара алмаймын. Сондықтан мен кез келген нәрсені қоя бере алмаймын, өйткені оған білім керек, шама керек. Мен білем өзім, мынаған шамам жетпейді, мынаған білімім жетпейді. Сондықтан кішкене түсемін де, попроще. Осыған шамам жетеді-ау деп аламын да. Сіз бір режиссерлардың фестиваліне қатыстыңыз ғой, осыдан 2 жыл бұрын. Сол жерде, жер мен көк қойылымымен, сол кезде сіз айтып жатырсыз да, енді ана жақтағы барлық қойылымдарды қойған режиссерлар профессионалды режиссерлар. Бірақ енді мен көрермен ретінде айтайын, ол біздің театр или сіз болғаннан кейін емес, барлық қойылымдарды көріп шықтық, бірақ ішіндегі ең жақсы қойылым жер мен көк болды. Вот видишь, өйткені мен сол сен сияқты көрерменге қоямын да оны. Түсін ба? Жоқ, мен айта алмаймын. Ол жерде ана басқа қойылымдар, ол бір фестивальный болды деп айта алмаймын. Жоқ, бәрібір ол жерде енді біз қарапайым адам біле бермейміз да, оны режиссер мамандар білет, оның кішкене режиссерлығы бар екен-ау. Мен бүйтіп жай халыққа қоя саламын да, қарапайым халыққа қоямын мен. Мен ребус жасамаймын. Мен мүмкін оның санасын өсірмейді де шығармын. Менің мақсатым ләззат сыйлау. Может 2 сағаттық комедия, 2 сағаттық ләззат сыйлау болды. Мен сол да мақсатым. Әзірге мақсатым сол. Мақсат сол емес па? Кез келген режиссердің. Кез келген режиссер мақсат ол емес. Я имею в виду, это же главнее всего. Халыққа жұмыс жасаймыз ғой біз бәріміз. Нақты главнее всего деп айтуға болмайды. Спектакль должны быть көңіл үшін, санасын өшіру үшін, тарихты дәріптеу үшін, мынау үшін, күлдіру үшін, мынау чисто жылату үшін, сондай. Ал менікі мына бір бөлігі. Ол главный деп айтуға болмайды, бәрі главный. Менікі жай қарапайым көрерменге 1-2 сағатқа әсер ету. Күлдіру болды. Ойлану, жылату, жұмбақ шешу ондай емес. Мен оған өремде жетпейді. Сондықтан сен қарапайым халық ретінде зрительский симпатияда алғанда сол мен білдім. Мен надан зрительский симпатия алам да, өйткені менікі қарапайым халыққа арналған фестиваль емес, жюридің жұмбақ шешіп, ол жюри мен сияқты спектакльдерді 1000 көріп тастаған ғой. Олар демейді, ол понятно, жақсы, көрерменге керек. Ондай да спектакль керек. Сол да, түсін ба? Бірақ сонда да қандай қойылым болмасын, фестивальный, жаңа өзіңіз айтқандай сананы өсіретін, бәрін мен ойлаймын, адамға эмоциональное воздействие болу керек. Воздействие болу керек. Сахнада Ну, это в первую очередь. Но есть еще соған қосылатын нәрсе бар ғой. Мен қоспаймын соны. Мен нан ғана беремін, болды, осыған риза боламын. Халықсыз жақта ғой, бәрібір. Енді, сол мен өзім. Сонымен бәрі, Патолог болып тұр ғой, менің патологым сол. Сіз патологсыз ғой? Сіз патологсыз ғой бізге. Дәурен ағаның енді жастар театрымен тарихын бәрін білеміз. Айсұлтан, неге осы театр таңдадың? Неге жастар театры? Енді бізге, басқа ешкім алмады? Жоқ. Біз 2-ші курс оқып жүрген кезде Алматыға гастрольмен келді. Мен ол кезде театрға барам деген бір не жоқ вообще. Ән айтып кетем деген ойлағам. Сосын 2-ші курста гастрольмен келгенде асауға тұсауды қойды. Чузда. Бірінші рет сол кезде спектакль ұнады да. Асауға тұсау. Хотя бы осының ішінде массада жүріп, енді Мака екеуміз не істейміз ғой, сальто-мальто. Хотя осы жерде мә сәл істесек қой, сөйтіп армандап жүріп. Ақыры сальто істедік. Істедік. 3-ші курста алды театрға бәрімізді практикамен мә. Енді сол кезден бастап театрға деген кішкене қызығушылығым ұнап сол кезде басталды. Нұрғанат ағамен жұмыс жасау барысында келіспей қалатын моменттеріңіз бола ма? Постоянно ғой. Постоянно. Мен өзі провокационный адамда, мен кез келген адамға
қарсы сұрақ қоямын, өйткені ол әдет менде де бар. Мен өзіме қарсы обязательно оппозиционный сұрақтар қоямын. Егер мен оған жауап бере алсам, онда ол менікі дұрыс та. Егер мен оған жауап таппасам, онда сол оппозиция сұрағы дұрыс. Мен кинода болсын, театрда болсын, міндетті түрде өзімді айтамын. Осындай вариант бұлай болса деп. Егер ол жауап бере алса, онда оныкі дұрыс та. Егер жауап таппай қалса, ол ақырындап менің ойыма ысылады. Сен өзіңнің дұрыстығыңды, егер саған қарсы сұрақтар келмесе, сен оның дұрыстығыңды біле алмайсың. Маған да айтады, мына жерін бүйтсеш деп. Так, жоқ, ол бұлай деп мен егер айтсам, онда мен оны оправдание іздеуім керек. Оправдание табылса, онда мен өзім дұрыс. Егер таппасам, онда ананікіне қосыламын. Сондықтан, міндетті түрде ол сол творческий процесс сонысымен ләззат аласың. Пешка емессің ғой, дей беретін. Бүйтіп айтасың, ол ағай. Ал Айсұлтан не деп? Біз пешкамыз. Жоқ енді бара-бара келеді ғой. Мен содан ләззат аламын. Кейбір режиссерлар мүмкін жек көретін шығар, кинода ызғырын жеп жіберемін мен. Сіз бе? Мынау логикасы жоқ деймін да. Мынау олай айту мүмкін емес. Қиналып кетеді. Жоқ, ол айту керек десе, мақұл. Но последний очередь, последнее слово міндетті түрде режиссердің атынан. Біз ағаймен міндетті түрде ағай деп сол ағай тұрды. Ол былай деп ұрысып жібереді, оправдание. Түсінеміз, кейде ағайдың өзіне оправдание табылмай қалады да. Ол былай ғой, ол сондай адам дейді да. Жіберейін, мақұл дей саламыз. Өзімізге де айтамыз. Біреу сұрақ қойса, ол сондай адам ол отырады да кетіп қала салады, болды. Логика қуалап керек емес, ол сондай адам болды деп. Бірақ түбі ағайдікі, көбінесе ағайдікі дұрыс болып шығатын, кейін бәрібір айналып келгенде, ағайдікі дұрыс екен ғой. Менде де ағаймен спорласамыз. Бетке шығайық, немесе шықпайық деп пе? Жоқ, енді Құдай қаласа. Спорласу керек. Өйткені әр өзінің логикасы, өз ойы керек. Өзің дұрыс емес екенін адам білу керек қой. Оны сұрақ қоймай, дұрыс емес екенін білмесе, ол өспейді. Сол сияқты бізде бәрі дұрыс емес сияқты. Сондықтан зерттеу керек өз ойын. Логикасы жоқ па? Айтуың керексің. Ресейде солай ғой. Актер на уровне, студент на уровне өз ойын айта алады. Бізде бүйтін. Осылай бол неге, бірақ ондайын білім керек. Жоқ, білім керек қой. Біз сен десе де өзі спорласып, сөйтіп даму керек қой. Тексті дұрыс айтып шықсақ болды. Соңғы рет Нұрғанат ағадан қашан ұрыс естідіңіздер? Ұрыс, замечание. Мен алдың күні десе? жоқ, осы бір ай бұрын ғой. Әрине. Енді не болды? Жоқ, бір спектакль болды. Соң қиянат, Сода төрт жаңағы оқушы бала шығады, монолог қойды. Соны куәгер болдым сіз. сіз көрдіңіз. Сол кезде айтты. Не деді, Айс? Не деді? Осы ма, не деді? Қасымда кішкентайлар бар. Болды ма? Өстің ба? Енді келуші болма деді. Сон тұрдым енді. Өзімнен де бар. Соңғы кездері жалқау болып кеттім. Бұрын театрда тұрдық қой, 4 жыл. 5 жыл. 5 жыл. Сразу жұмысқа келе қоямыз. Енді қазір үйлендік, общагада тұрамыз. Ол жақта енді үй сияқты сезініп жүрік қой енді. 2 жыл болды уже. Кешіп қаласың. Ойыңа басқа жаққа. Басқа жаққа кетіп қалды енді, семья деген. Мәшин соғып аласың. Монолог оқып жүресің. Енді ол болады енді. Сол сондай нелер қойын. Осы жерде бір поэзия жоқ, апа. Бірақ Айс спектакльда сен өте жақсы оқыдың. Шынымен. Мен кәдімгідей саған бір жағар. Жоқ, ол жақсы оқитын дегенде текст өз не? Менің ойымша біздің ағай кейде замечание айту арқылы басқа бір жасап жүрген өзінің көңіліне шығып жаңағы кешігу болсын, бір істеп қойған қылықтарыңды. Не оқып отырсың дейді да. Замечание қалып келеді ғой. Бірақ енді сезініп, енді жылағым кетті шынымен ана монолог оқыған кезде. Бірақ сол жерде мен байқағаным, ағайымыздың ойымыз екі түрлі екен.
Мен именно Айсұлтанның оқығанын қабылдадым, өйткені Мен де. маған сол киношны оқыған керек болды. Сіз ше, Дәурен аға, қашан замечание естідіңіз соңғы рет ағайдан? Ең көп айтылған осы Гамлет болды. Гамлетті сезіндім өзімнің қандай деңгейде жүргенімді. Қандай өзінің бүкіл минустарымды, өзінің басқа рөлдерде минустарды жауып кететін жағдай болды. Мына Гамлетте сондай рөл екен, минустарын жаба алмайсың. Өзінің қандай деңгейге екенін көрсететін рөл болды. Сол түңіліп өмірден машина етіп кеттік қой, сол Гамлетті қоямыз деп. Сол жерде аға енді көп айтты. Бүкіл дауыстан бастап ырғаққа дейін, әріпке дейін, дыханияға дейін, образға дейін, сол әйтеуір миым айналып кетті. Қанша бір рет ойнадық қой Гамлетті. Сол енді Гамлет рөлі, қазір оны көп көрермен көрген де жоқ, бір-ақ рет көрді. Енді алда қалай өзіңіздің ойыңызда жүр ма ол рөл жалпы? Міндетті түрде ол вообще алынбаған белес қой, алынбаған болғанда вообще түбінде анау жағында жүрген шығармыз. Ол енді білмеймін даже. Өте ауыр, қиын рөл, оны қайттан түптеп қайттан бір кейде ойлаймын, ешкім үлкен талап қойып тастадық па? Ресейдің бір спектакльдерін көресің ғой, Гамлеттерін. Иә. Жай, бірдеңелер, енді олар анадан әбден өтіп, уже қызық емес, басқа түрін көрейікші деп бір нәрселерді ойнап атады. Жыртылып атады, тамағын, дауысына қарап атқан жоқ, Гамлеттің түріне қарап атқан жоқ. Жөн, бізде представление ғой, Гамлет театрда кім Гамлет, осындай болу керек деп талапты қойып тастаймыз да, сол енді кейде көтере алмай қаламыз. Ол енді білмеймін бұйырса, оны енді білмеймін. Мен қазір сескеніп қалдым да ол рөлден. Шығара аламын ба, шығара алмаймын ба, бір алла біледі. Шығара аласыз. Гамлетте мүмкін толық болған шығар. Әрине, сол ғой бізде. Ойызым болған шығар. Бізде құртатын сол стереотип қой көбінде. Мүмкін енді ол дұрыс та шығар. Жаспыз ғой, сайрап отырмыз қазір. Білмейміз ғой. Көпті көріп тастаған адам. Сіз жас емессіз уже Дәурен. Жаспын. Жаспын. Ой. Сол. Енді қазір екеулеріңіз дәл совпадениемен бүгін отырсыздар. Дубляжда. Дәурен аға, сізді білеміз, мастерсіз ғой, дубляждың да. Барлық қандай өнер бар Қазақстанда, барлық жағында жүресіз. Дубляжда да біраз жұмыстарыңызды білеміз. Айсұлтан бізде дубляжда Аладдин фильмінде екеулеріңіз бірге жұмыс жасадыңыздар. Аладдинді дыбыстадыңыз, сіз сол жерде Джинді дыбыстадыңыз. Уилл Смиттің рөліндегі. Күшті бір мюзикл шыққан, кәдімгідей. Айсұлтанда премьера болды. Мен өз басым өте қуанышты болдым, өйткені Айсқа. Оның дауысы керемет, Айстың всегда айтатынбыз, сен бір қатысуың керек деп. Айнадай жайнаған. Сол жерде рөлдеріңіз естеріңізде ме? Дауыстары жалпы. Қазір бір чуть мынандай отрывок істеп жіберсеңіздер. Ол жердегі мендегі в основном «Эй, Абу!» дейтін жерінде «Эй, ху, ха! Абу! Шай?» Абу деген маймыл болды ғой? Көп болды, мен есімде жоқ өйткені. Дауыс ырғағын ұмытып қалдыңыз ба? Ұмытып қалдыңыз ба дауыс ырғағын? Джинның? Мен өз даусым әйтеуір. Мен өз даусым емес. Өте ауыр рөл болды да, ана рөл. Білмеймін, мен сон кейін көрдім де ұнамады маған өз дубляждаған. Өйткені көріп тұр енді, Уилл Смит қайда, мен қайда. Ау, анан сөйлегені, ол деп. Енді ол өзі ойнап жатыр ғой? Өзі ойнап жатыр ғой? Сон сомда өте қиын болды. Неге, қалай кастингтен өтіп кеткен білмеймін. Бар өтіп, әндерде сұмдық жоғары ноталары бар. 4 күн жаздым ғой деймін сол. Ұйықтағанда сол әндер кіріп. Да-да-да-да-да деп. Дисней әндері өте қиын болады. Өте қиын. Сен мені қоздырдың, саған нағыз адал дос болам. Байқа! Сен мені қоздырдың, саған нағыз адал дос болам. Білмеймін, неге өте әйтеуір. Режиссер де қиналды, мен де қиналдым. Ой, Дәурен аға, опять скромничаете. 2 апта ма жаздым ғой, 3 апта даже. Маған енді бірінші рет болғасын қиын болды, текстпен жұмыс істеу. Еще сразу алып кете алмадым да. Аузына дәл түсу керек, иә? Еще андай енді эмоция беретін жер. Каждый вздох
Иә. соларды келтіру, ананың құлағанда деп ішім ауырып басым айналып кетті бір кезде. Стикер! Бір күн кетті ғой сол нелер жазам деп. Иә. Бір кезде қазір тұра тұрыңызшы. Отырдым бір кезде. Сондай болды. бір-біріңізбен диалог құрып жүрсеңіздерші. Джимен. Атың кім болды? Тыңдың костюмін ұмытып қалды. Единственный дубляж жасаған рөлінің атын ұмытып қалды. Бірақ мен Ресейдікін көрдім, Ресейдікі маған тоже ұнаған жоқ. Біздікі Ресейдікінен күшті болды, бірақ мен өзіміздікін ұнаған жоқ. Мен сол Ресейдікі большой ұнаған жоқ. Алексей Чумаков дыбыстаған. И ол Чумаков болып тұр ол жерде, кәдімгідей. Бірінші планға шығып кетті, маған ұнаған жоқ ол. Ол жерде енді барынша грудной салуға тырыстық, бірақ бізде аса ауырып тұрған жоқ болғаннан кейін. Одан кейін ол американский говормен сен. Давай кеттік, Дәурен аға. Ананың несі бар еді ғой? Жын? Мен сен кез келген үш тілегіңді орындаймын. Бірақ мен өлілерді тірілте алмаймын. Және де махаббат неме детіп еді? Сені біреуге ғашық ете алмаймын. Деген текстері бар. Тағы бір сақасы. Абу, шай. Жын, сенің үш тілегің бар. Иә. Үшіншісі қалды. Оны азат ету дейтін бе? Қалай еді? Ұмытып қалдым. Рахмет. Мен әнде строчка сөзбелеп жаздық қой бүйтіп. Строчка. Маған ұнамайды, ана ұнамайды. Ең бастысы қорытынды ғой, қорытынды тамаша шыққан. Бізде Жасменді тоже біздің театрдан Шехназа дыбыстады. Ой, Шехназ енді. Шехназ ғой. Бұл жерде андай екен да, мысалы кино ма, басын жазасын, аяғын жазасын, түк түсінбейсің, несін бере алмайсың ба? Енді өзінше актерский бергің келеді ғой енді. Ең соңында қосқан кезде, оказывается, былай екен ғой. Мен бір байқағаным, мысалға бізде көп Диснейдің дыбысталады ғой, мультфильмдер, фильмдер. Сосын российский қарасаң, шынымен российскийден ешқандай кем емес қазақтардікі. Ешқайында кем емес. Бірақ енді өкінішке орай қазақ аудиториясы бармайды, бәрі орысшаға барады. Соны қалайда бір дамыту жолдарын қарастырсаң жоқ. Дамыту жолы жоқ десеңізші. Болғанның өзінде сағат мысалы 4-те оқып қояды, 1-де оқып қояды, оған ешкім бармайды. Сеанстармен де проблема. Жаңа келе жатқан, қадам басып келе жатқан бізге болсын, біздің артымыздан келе жатқан іні сіңлілерімізге, өнерге енді қандай кеңес бересіз? Жалпы маған. Міне бізге, біз екеуміз отырмыз. Адам, білмеймін де. Әр адамның өзінің қойған арманына, талабына байланысты ғой. Сенің арманың күніне бір нан табу болса, онда соған байланысты жүрміз. Егер сен күніне 10 нан табам деп талап қойсаң, соған байланысты жұмыс істейсің. Әркімнің өзінің қойған арманы, талабы биік болу керек. Өзін қамшылай білу керек. Әртіс қауымы міндетті түрде өзін қамшыламаса, қамшыламайдағы өмірде өтуге болады. Ол өмірдің мақсат емес. Сұмдық бір атың, мен енді қазір ойлап отырсам, сұмдық атың, тарихта атың қалсын деп, бірақ енді іштей тілейсің ғой, бірақ енді сверх задача емес болу керек деп ойлаймын. Таза өнер жасау керек. Халыққа ұнайтын, халыққа пайда тиетін өнерді. Соны өзін адам мазохист болу керек қой жаның. Мен енді солай, мен өзімді көп қамшылаймын, өзімді жүгіртем, жалқаулықты басу үшін. Сол адам тырысу керек. Қазір уақыт барда, жас барда, дені сау барда пайдаланып қалу керек. Әзірге денсаулық барда өзім секеңдеп отырмын сол спектакльдерде. Кейін ондай возможность болмаған кезде басқаларды секіртем. Содан кейін кітап. Өкінішке орай кітап көп оқу керек. Қазіргі поколение, жалпы біздің поколенияда бізден кейін кітапқа кішкене осалмыз. Ол фантазия, бүкіл образ, түйін, мұның бәрі кітаптан алынады, басқа жерде жоқ та оның өкінішке орай. Сіз қалай уақыт табасыз Дәурен аға кітапқа? Любой уақыт қой енді. Инстаграмға кірмеймін, кітапқа кіремін десеңізші? Жоқ, Инстаграмға. Мен 5-6 кітап параллельно жүреді менде. Параллельно оқи бересіз ба? Иә, біреуі міндетті түрде тек пойызда ол. Мен оқимын да, пойыз бітті ма, жауып қойып қоямын, болды, ол тиіспейді. Кейін бір пойызға барғанда жолда қайттан мына жерге келіп тұр,
Бір кітап мына уақытта ғана оқылады, бір кітап мысалы гримеркада оқылады, параллельно жүріп отыру керек та. Параллельно пьесаларды оқисың, съемка кезінде міндетті түрде көп уақыт күтумен өтеді. Сол жерде аласың да кітап оқисың. Сол кітапты өкінішке орай көп оқу керек. Иә, мен енді кітап оқимын. Өзің тұр, ол да қамшылау ғой, өзің сындыру. Иә, дұрыс. Кітап ашасың, ұйқың келеді, әңгіме жоқ. Ұйықтай бер. Өз-өзіңді сындыру ғой, жеңу ғой. Онсыз болмайды, онсыз өсу қиын. Сен не айтасың? Енді театрда жұмыс жасап жүргеніңе біраз болды ғой, бәрібір. Енді театрға келетін қыз-жігіттерге не айтатын еді? Сол ғой, оқу керек, кітап оқу керек, жұмыс жасау керек. Дұрыс бағытта бір жолды таңдау керек болды. Сонымен ләззат ала білу керек та. Кез келген қиын нәрседен ләззат. Егер ләззат алмасаң, сен бір күні оған қолын сілтейсің. Театрдан кейде менде шаршайтын кездерім болады. Сол шаршамас үшін ләззат беретін жерін көбірек іздеу керек. Не саған ұнайды, сонымен айналысу керек. Конечно, біреудің ала жібін жаттамай, ешкім көз жасына қалмайтын жерде, сол бағытта өзіңе ұнайтын нәрсе. Кез келген нәрсе саған ләззат беру керек. Сондан жолы да ұзақ, берері де мол болады. Керемет. Сол балаларым. Керемет. Аман болыңдар. Рахмет сізге. Соңғы сұрақ, Дәурен аға, 15 жылда 14 гран-при ме қанша біздің театрда бар? Білмеймін, енді гран-при де көп, Аллаға шүкір, фестиваль де көп, сіздердің жетістіктеріңіз де көп театрға алып келген. Қалай ойлайсыз? Вот дальше что? Не істеу керек ары қарай? И что деген нәрсе? Вайн. Қазір заман сол, дальше вайнға өту керек болды. Ой, қойшы. Дальше, это же углубление в душу, углубление. Пьесы, спектакльдер уже мы должны открывать. Жай махаббат емес, ол басқа махаббат. Ол жақта жатқан махаббатты уже зрительға ашуымыз керек. Зритель біздің мүмкіндіктерімізді көрді, ән-би. Енді мы должны углубляться внутрь. Актерский пределдің шегі жоқ қой, соның шегін іздеу керек. До шока довести, до экстаза довести. Как я получил, например, Титтан. Біздің көрерміз сондай әсерде қалып жүр. Соған жұмыс істеу керек. Образы, спектакль, режиссер жағын айтпаймын бізде енді ағайдың әлі қоятын әлі оған біз енді сол актерский жағын кіруіміз керек те түбіне қазбалай береміз. Қазбалай беру. Енді жалпы былай ағайдың өзінен де естідік, көп театрдағы актерлар бәріміз айтамыз ғой, енді өзара негізі ағайымыз да айтады. Болашақта бәлкім көркемдік жетекші болып сізді көреміз да енді барлығымыз. Да енді. Мен не хочу үшін айтсам. Неге? Бұрын болатын бір неге? Неге? Өйткені Уақытыңыз кетіп қалады деп ойлайсыз болса. Уақыт кетіп қалатын шығар. Мен қазіргі кішкене еркіндікке үйреніп қалдым да, мен оны жібергім келмейді. Мен өз-өзіме уақыт арнағым келеді. Ол мүмкін эгоизм шығар. Мен бәріне жауапкершілік мойынға алғым келмейді. Жоқ, өзімді ойымды айтайын да. Мен әр актер үшін жауапкершілік алғым келмейді. Мен ағай сияқты ондай күш қуатым жоқ. Ағай енді білмеймін қайдан энергияны алатын. Тынбайды, шаршамайды, таңертең кешке дейін. Мен ондай көріп тұрмын, менде ондай жоқ. Я слаб, не слаб, мен босаңқысқан адам кішкене. Мен өзім ісімен айым. Мен онсыз да жұмысым жетеді. Мен барып ән айтқым келеді, бірдеңе жасағым келеді, кітап оқығым келеді, өзім қойғым келеді. Сол еркіндікте қазір. Поэтому мен ондай үлкен жүкті алғым келмейді. Мен 40 адамға ұрсатын, күнде ұрсатын менің ондай энергиям жоқ. 40 адам қамшылайтын, мен күліп жүріп, привет, пока, дырын, қай деп, сондай мен қазір легче, пожалуйста. Мен айтам да, енді бір жағынан былай ойлап қарасаңыз, сіз өздеріңіз бұл театрды жасадыңыздар. Өздеріңіз қаншама еңбек кетті, қаншама, бәрібір бұл театр сіздерге қарай. Біз жасай береміз, кім келсе де. Бөтен біреу, басқа бір көркемдік жетекші келсе... Басқа көркемдік жетекші бізге шамасы келмей қалуы мүмкін да, өзгерту үшін. Бәрібір сондықтан арамыздан болу керек шығар. Ағайдың өзінің салт берген жолы бар да, біз одан аттамаймыз, айнымаймыз. Кім келсе де деп ойлаймын. Біздің әлі күнге дейін
осыған жеткенім соның арқасы да. Ағайдың школасы, ағайдың тәртібі, ағайдың политикасы. Мен енді ойым. Поэтому бізге әрине өзімізден болған жақсы ой. Басқа худрук болсын, басқа директор келсін, біздің шара жолымыз сонша қатты өзгереді деп айта алмаймын. Алғашқы жылдар. Шырылдау шегіртке ыршып жүріп ән салған деген позициядамын қазір. Сол позиция маған пока жаныма жайлы. Кішкене жүріңіз, Дәурен аға, жүре тұрыңыз, но потом. Театрды жақсы көргендіктен өзімді худрук көріп тұрған жоқпын да, түсінесің бе? Мен көріп тұрмын да өзімнің қандай болатынымды. Мен болған кезде төмен кететінімізді, кетпесек те енді не то болатынын көріп тұрмын да, соны театрдың жанын ашқандықтан мен сондай жерде жүретін адам емеспін деп көріп тұрмын. Реально, мен айтып тұрмын, мен реалистпін. Поэтому мен реально қарап, реально айтып отырмын. Сіз лидерсіз, Дәурен аға, бәрібір сіз лидерсіз. Біздің арамызда любой кезде, Дәурен аға, сіз бір ұрыспайсыз да, ол сіздің методыңыз, ұрысып та қажет емес. Сіз десеңіз. Сендерге ұрсыз болмайды ғой сендерге. Не надо. Ұрсады, Дәурен аға, ұрсады. Қатты ұрса, ұрады десейші. Ұрсам мен боқтаймын. Соңғы мына Казбат киносынан кейін мен боқтауды үйрендім. Боқтаумен бірталай нәрсе шығып кетеді екен. Бұрын өмір боқтам, сол боқтап, айыз боқтатты мен соңғы спектакльде. Пранк махаббатта ма? Пранк махаббатта боқтатты. Мен просто андайға қатып қалғанбыз ғой енді. Ағай айтады, осылай ойнау керек, осылай. Дәурен ағам мені басқа жақтан көргісі келді. Сындырды ма, басқа қырыңнан бірақ білмеймін, Дәурен ағамның ойынша сынбаған сияқтымын. Сынбады. Оны сындыру үшін мынандай нәрсені сындыру үшін. Сондықтан ағайымыз ұзақ жасап, өз до конца сол, 100 жасап, сол ағайдың айтқанымен жүргеніміз дұрыс ау деп ойлаймын. Енді онда сіздерден бір андай передачаларда болады ғой, таңшолпан, қонақ кәде болсын. Дәурен ағаны білеміз, гитарада өзіңіздің әндеріңіз бар. Кез келген ән қазір. Айсұлтан бағанаға айтқан қақон бір көрсетіп жер камераға. Өз әнді айтпай қойын. Хорошо. Қандай ән орындайсыз? Так, ауылым деген ән, Алмас Кешкенбаевтың әнін айтып берейік. Сол Алмастың бір әнін айт, сол ән ғана ұнайды. Может, 2 дубля жібереміз. Бұл өмірдің білсем де бен қалауы, бір білгенім орны бөлек санаулы. Бала кезден туып өсіп ер жеткен, соның бірі ауылы менің алаулы. Ауылым бір өзіңе де, жыр жаздым мен түнде бірде, мазалап жас жүрегімді бір әуен. Осы әнімді арнадым мен, бұл жаным сағынышына шығарды. Алыстаған жүрегім қалай сезбесін, шалғай асып белестерде жүргесін. Ауылым сен жиі ойға келіп тұр, сағындырып аға жемнің бейнесін. Ауылым бір өзіңе де, жыр жаздым мен түнде бірде, мазалап жас жүрегімді бір әуен. Осы әнімді арнадым мен, бұл жаным сағынышына шығарды. Бұл жаным сағынышына. Рахмет. Бүгін менің бағдарламама келгендеріңіз үшін Дәурен аға, Айсұлтан сізге үлкен рахмет. Әлі алда тағы сұхбаттасамыз. Ақшасын потом. Әлі өз әндеріңізді айтып бересіз. Бұйырса. Бұйырса, көріңіздер, біздің неге жазылыңыздар, әлі алда талай мықты партнерлар болады. Театрға тамашалады. Бірақ шындықты айтуға тырыстық, дұрыс пайыз? Рахмет, үлкен рахмет. Сізге рахмет, Назерке.
рахмат болды, рахмет. Достар, бізге жазылыңыздар, бізге репост жасаңыздар, просмотр қолдаңыздар. Кім көрмейді әпсе? Назеркені? Я колокольчик, лайк. И лайк десе, дизлайк Ойбай, десе. лайк. Рахмет, рахмет. Көріскенше келесі бағдарламада.